Еліміздегі ірі қалалардың бірі Шымкентте жаңа жылу қазандығы іске қосылды. Бұл жылдан жылға аумағы кеңіп келе жатқан шаһар үшін көптен күткен нысан. Әзірге қазандық 150 мың шаршы метрге жылу беруге қауқарлы. Толық қуатына шыққанда 2 миллион шаршы метр аумақты жылытатын болады. Әріптесім Әбдез Рахманұлы тарқатады. Шымкент қаланың бас жоспарына сәйкес солтүстік бағытқа қарай да дамитын болады. Алдымен мұнда Нұрсат мөлтек ауданы бой көтерді. Сосын әкімшілік іскерлік орталығы салынды. Қазір оның айналасында қолжетімді баспана 20-20 бағдарламасымен салынған үйлер бірінен соң бірі бой түзеп келеді. Соңғы жылдары қаланың осы бөлігін жылумен қамтамасыз етуде біршама қиындықтар пайда болған. Ауа температурасы төмендесе, өз кезегінде пәтерлерде де температура төмендеп кетеді. Үшінші энергия орталықтан тартылған құбырдың мүмкіндігі соншама көп үйге жетпей қалады. 3 миллиард теңгеден асатын қаржыға салынған жаңа қазандық тек жылу емес, жыл бойы көпқабатты үйдегі тұрғындарға ыстық су да беріп тұрады. Нұрсат мөлтек ауданында орналасқан қазандықтың 5 қазаны бар. Жалпы қуаттылығы 160 гигакалория. Технологиялық режим бойынша жұмыс істеген кездерде 4 қазан жұмыс істеп, 1 қазан резервте тұрады. Қазандық толығымен автоматтандырылған, компьютермен басқарылады. Жаңа жылу қазандығы толыққанды жұмыс істеген кезде 238 нысанды жылумен қамтамасыз ететін болады. Бұл қазір қалаға жылу беріп жатқан 3-ші энергия орталықтың жұмысын әлдеқайда жеңілдетеді деген сөз. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент.